Іле ауданының экс-әкімі сотталды. Бағдат Қарасаевты 2024 жылдың күзінде антикор қызметкерлері ұстап әкеткен болатын. Оған Іле ауданындағы қоқыс полигонын сырттай басқарған, ол жерден түскен ақшаны өз пайдасына жаратып отырған, ал тұрмыс қалдықтарын жою жұмыстарын мүлдем жүргізбеген деген айып тағылған еді. Бұл қылмысқа Іле ауданының қаржы бөлімінің басшысы да, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің басшысы да үлес қосыпты. Нәтижесінде аймақтағы экологияға 204 миллион теңгеге зиян келген. Бағдат Қарасаев Іле ауданына келмес бұрын Талдықорған қаласының әкімі болған. Ол жерде де қоқыс өңдейтін зауыт салынуы тиіс учаскені жекеменшік компанияға тегін иемденуге бере салғаны белгілі болды. Іле ауданында да Қарасаев полигон маңындағы 30 гектар жерді жеке компанияның иелігіне берген. 2021 жылы ол компания 17 миллионға жуық таза табыс көрген. Ал мемлекетке тиесілі 9 миллион теңге қазынаға жетпей жымқырылған. Қылмыстық кодекстің 7 бабы бойынша айыпталған Іле әкімдігінің экс-қызметкерлердің соты аяқталып, Бағдат Қарасаев 3 жылға түрмеге кетті. Жаза тым жұмсақ емес пе? Әлде әділетті ме? Қалай ойлайсың? Пікір қалдыра кет.